Амансыздар ма, ардақты әлеумет, оңтүстік арнасында тікелей эфирде әдеттегідей денсаулық бағдарламасы. Қымбатты көрермен, бағдарламаның есіне сала, басында естеріңізге сала кетейін. Біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырып нәрестелерде іште туа біткен ақаулар төңірегінде болады. Егер де пікір қосып, ой қосып, сауал қоям десеңіздер мархабат. Жалпы Қазақстан бойынша 2021 жылы дамудың туа біткен ақаулары бар 3979 нәресте дүниеге келіпті. Бұл әлемдік көрсеткіштер шегіне сәйкес келіп 4,7% құрайды. Салыстырмалы түрде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша жыл сайын туа біткен кемістігі бар балалардың 4-6% дүниеге келеді екен. Туа біткен ақаулардың ішінде жүрек ақауы бар балалар көп туылады. Екінші орында тірек қимыл жүйесінің ауытқулары, содан кейін жүйке жүйесінің туа біткен ақаулары бар, сондай-ақ тыныс алу, орталық жүйке жүйесі, көру мүшелерінде кемістігі бар балалар көп кездеседі екен. Әрине, ана үшін бұдан асқан ешқандай қайғы қасірет жоқ шығар. Ал енді салдарымен емес, себебімен күрескен оңтайлы ғой, сондықтан да оның алдын қалай алуға болады. Және осы дай балалармен өмірге келген жағдайда, ондай ол балаларға қандай күтім керек міне? Осы тақырып төңірегінде біз бүгінгі бағдарламамызда әңгіме қозғайтын боламыз. Қымбатты көрермен, біз WhatsApp желісінде де жұмыс істейміз. Егер де сұрақ қоюға мүмкіндіктеріңіз болмаса, міндетті түрде WhatsApp желісінде сұрақ жазыңыздар. Байланыс телефонымыз экранның төменгі тұсында көрсетілген 8700-658-85-81. Сондай-ақ 53-94-72 байланыс телефонына да хабарласып, сауал қоюға мүмкіндіктеріңіз бар. Ал енді студиямыздың қос қонағымен танысырып өтейін. Шымкент қаласындағы номері 14-ші емдеу орталығының жалпы тәжірибелі дәрігерлері Жазира Жакенова, сондай-ақ Жазира Рахметова келіп отыр. Сәлеметсіздер ма? Студиямызға қош келіпсіздер. Жалпы жаңа бағдарламаның басында айттық, ана үшін бұдан ауыр қасірет қайғы жоқ ата-ана үшін. 9 ай аңсап күткен сәбиінің өмірге келгенде бір жаңағы өмірге бір ақаумен туа бітті, іште бір жағдаймен өмірге келіп жатса, бұл ата-ана үшін үлкен қасірет. Жалпы жүктілікке бейқам қарау қайғылы жағдайларға ұшыратуы мүмкін деп дәрігерлер үнемі дабыл қағады. Болашақ ананың уақытылы дәрігерге қаралуы талай дерттің алдын алуға мүмкіндік береді екен. Жалпы республика бойынша жылына шамамен 400 мыңға жуық сәби дүниеге келетін болса, оның 2-3%-ында, яғни 10 мыңға жуығы кінәратпен туылады екен. Басты себептерін санап айтып көресіздер ме? Қазіргі таңда дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда мынау туа бітті ақаулар былтырғы жылмен салыстырғанда немесе бұрынғы жылмен салыстырғанда өте көп. Бұның негізгі себеп факторларын біз бөліп қарастыруға болады. Біріншіден жаңағы тұқым қуалаушы факторлар дейміз, генетикалық факторлар. Екіншіден жаңа сыртқы орта факторлар дейміз, қоршаған орта факторлар. Үшіншіден жаңа мультифакторлы дейміз, көп факторлы себептерді қарастыруға болады. Яғни бірінші жаңағы айтып өткеніміз генетикалық гендік тұқым қуалаушылық факторлар, бұл іштен, яғни жасушаның жаңағы жұмыртқа жасушасының, аналық жұмыртқа жасушасының немесе жаңа сперматозоид жасушаларының дамуы кезіндегі хромосомалардың дұрыс ажырамауы салдарынан пайда болады. Бұндай ауруы бар балдар өте көп. Қазіргі таңда мысалға Даун синдромы, Шеншевский-Тернер деп айтамыз синдромы, немесе Патау синдромы, Эдвардс синдромы, бұндай синдромдар өте көп. Сондықтан бұны дер кезінде анықтап, егер де анықталған жағдайда дәрігерге уақытылы бару, жаңағы оның себептермен күресу өте маңызды. Сыртқы орта факторларын айтап өтетін болсақ, бұл радиация дейміз, температура, жаңағы дәрілік заттар, немесе вирустар, инфекция, бактериялар, немесе жаңа паразиттік токсиндер. Бұлар сыртқы орта факторлары болып келеді. Қазіргі таңда қоршаған... Сөзіңізге бізге хабарласып, телефон тұтқасында тұрған көрермен бар екен. Ол кісіні көп күтірмейікші, сауалын тыңдап өтейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен сұрайын дегенім, мынау әйел егерде гепатит болса, болмаса туберкулез болса, болмаса сахар болса, балаға ол туа бітті жұғып туады ма? Әлде ол балада ондай аурулар бола ма? Рахмет хабарласқаныңызға. Бұндай балаларда
100% негізі 100% жаңағы сол ауру тұқым қуалайды деп айтуға негіз жоқ. Негізінде сахар ауруы бұл тұқым қуалайды деп айтамыз. Сахар енді тұқым қуалауы мүмкін, бірақ туылғаннан кейін дер кезінде, егер де дәрігерге қаралатын болса, оны дер кезінде емдеу жолдары да қазіргі таңда өте көп қарастырылған. Сосын қазір жаңа айтып отырғой, туберкулез ауруы, иә? Бұл туберкулез ауруында негізгі біз жаңағы жүкті әйелдерді жүктілік жоспарламастан бұрын бұны емдеп барып, босанған жаңа көтерген жөн деп жүктілікті жоспарлаған өте маңызды. Өйткені бұл ауру оңай ауру емес. Міндетті түрде жаңағы фтизиатр дәрігердің кеңесімен жаңағы жоспарлаған жүктілікті жоспарлаған дұрыс деп айтамыз. Яғни қандай анада бойында ауру болатын болса, міндетті түрде емделген өте маңызды. Ай, егер де емделуге кейде болады ғой, мына біздің әйелдеріміз мысалы емделуге көтеріп қойған жағдайда бала бойында бітіп қалды. Жағдайда дер кезінде баратын болса, жүктіліктің бірінші, екінші, үшінші триместрлерін қарастырамыз ғой, дер кезінде алғашқы триместрінде мысалы 9-10 аптада баратын болса, ерте ем-дом жасайтын болсақ, міндетті түрде дені сау бала нәтижесі болады. Бізге көрерменнен сауал келген екен, оқып өтейін. Жүктілік кезінде немесе туылған кезде дәрі-дәрмектерді дұрыс қолданбай, іштей туа біткен ауруға әкеп соғады дейді. Рас па дейді? Айтыңызшы, дұрыс. Бұл рас. Өйткені жаңа айттық қой, қазіргі сыртқы орта факторлар дегеніміз осы себептерін айтқанда, бұл сыртқы дәрілік заттар, радиациялар дедіге, кейбір жүкті әйелдерге негізінде қарсы көрсеткіші бар дәрілер өте көп. Оны міндетті түрде жаңағы өзінің гинеколог дәрігермен немесе жалпы тәжірибелік дәрігермен кеңесіп барып, кез келген дәріні сол кісілердің рұқсатымен, солардың кеңесімен алған өте маңызды. Өйткені кейбір жағымсыз әсерлер болады, олар осындай жаңағы синдромдарға, ауруларға әкеп соғуы мүмкін. Жалпы бізге сұрақтар өте көп келіп жатыр. Келесі сұрақ бір қызықтау екен. Бір жылда екі рет жүктілікті жүкті болдым дейді. Енді жоспарсыз жүктілік қой. Жылдың басында біреу болса, соңында екінші жаңағы аяғы ауыр болып қалып қатарынан деп, не істеуім керек деп сұрақ қойған екен. Не істеу керек? Негізінде енді пайда болды, иә, бала пайда боларын негізінде бірінші жүктілікті жоспарлау керек едік та. Бірінші баланы босанғаннан кейін міндетті түрде арасын 2-3 жыл қылуымыз керек. Не үшін? Себебі туған нәрестелер жаңа денсау анадан денсау бала туылады. Ана міндетті түрде жаңа тексеруден өтіп барып екіншісін жоспарлау керек. Ал енді екінші жүктілік болған екен, дер кезінде дәрігерге барыңыз, жеткілікті мөлшерде дәрумендер қабылдаңыз деп айтамыз. И гинеколог дәрігермен жалпы тәжірибе өзінің жалпы тәжірибелік дәрігермен кеңесіп, витаминдер көп мөлшерде құнарлы тамақтар қазіргі көкөністер дейміз ғой, соларды молынан жейтін болса, Алла қаласа денсау бала міндетті түрде. Денсау анадан денсау бала туылады. Келесі сұраққа, негізгі тақырыпқа көшсек. Жалпы жаңа айттық қой, бізде қазір Шымкент үшінші мегаполис болғаннан кейін көптеген жаңағы осындай туа сала бүгін өмірге келіп, ертең отаға жататқан балалар, сәбилер, нәрестелер өте көп. Жүрек пен бүйректің туа бітті кемістігі, асқазан ішек жолдарында ақауы бар сәбилердің өмірге көптеп келуі ненің факторы деп айтасыздар? Ара жігін, басты себептерін түсіндіріп бере аласыздар ма? Әрине, қазіргі мысалы 1000 бала күніне туылатын болса, соның 3%-ында туа бітті ақаулар кездеседі. Олардың жаңағы негізгі басты факторларын бағана атап өткендей, вирустық инфекцияларына, қоршаған орта факторлары, радиациялық жағдайлар, солардың ішінде жеке тоқталатын болсақ, мысалы жаңағы туа бітті жүрек ақаулары, бұлар жаңағы именно мысалы біз жаңағы вирустық ауру деп жатырмыз ғой, қазіргі жүріп жатқан мына вирустық грипп ауруының өзі осы туа бітті жүрек ақауына алып келеді. Яғни туа бітті жүрек ақауында бізде алдын ала көмек, оның барлығы жақсы қарастырылып өткен. Әйелдер жаңағы бірінші триместрден бастап келіп ультрадыбыстық зерттеуден өтеді ғой, 12 аптасында, 24 аптасында. Сол кездерде бұл жүрек ақаулары анықталынады. Алдын ала анықталынып, жүректің туа бітті ақауларының қай кезеңде екені анықталынып жатады да, нәресте туыла салып оған алғашқы көмектер жоспарланып, жоспарлы түрде көрсетіледі бізде. Жаңағы туа бітті жүрек ақауларының біздегі ең негізгі себебі осы жаңағы вирустық инфекциялар деп айта аламыз.
ал бүйрек ақаулары, асқазан ішек жолдары, бұлардың барлығы да ультрадыбыстық зерттеу кезінде, әйелдің жүктілік кезінде анықталынады. Жалпы жаңа айттық қой, өте көп жағдайлар деп та. Біз білеміз, Шымкент қаласындағы Асар мөлтек ауданында орналасқан балалар ауруханасы. Қалалық, иә. Өте күрделі оталар жасалатын жағы көп бейінді аурухана. Нәрестелерге ең алғашқы көмекті көрсететін аурухана. Осындай балаларға біздің Шымкенттің дәрігерлері қаншалықты көмек көрсете алып жүр бүгінгі таңда? Қазіргі таңда жақсы көмек көрсетеді, яғни баланың жаңағы операциялық ем қажет болатын болса, операциялық ем, консервативті емді толық жүргізе алып жатыр қазір. Егер де Асардағы жаңағы біздегі бұл балалар ауруханасы өзінің дәрежесіне көмек көрсете алмаса, шетелден мамандар шақырып, Астанадан, Алматыдан білікті мамандар шақыру арқылы, сол арқылы толық көмек көрсетіліп жатыр. Мен келесі сұрақты оқып отырсам, сәлеметсіздер ме? Менің балам Даун аурумен өмірге келді. Қазір жағдайы қанағаттанарлық емес, 6 жаста сөйлемейді, жүре алмайды дейді. Мен барлық дәрігерлердің нұсқаулықтарын жасадым. Ешқандай да бір жаңағыдай бір нелер болған жоқ, өзгерістер деп жатыр. Екі қабат кезінде аяғым ауыр кезде дейді. Бұл кісіге не деп жауап берген? Екі қабат кезінде анықталған ба бұл кісінікі? Жоқ, анықталмаған еді деп жатыр. Анықталмаған. Ешқандай дәрігерлердің барлық нұсқаулықтарын жасадым деп отыр. Кейбір кезде, дұрыс айтасыз, кейбір кезде болады. Мынау екі қабат кезде, жүктілік кезде ультрадыбыстық зерттеуден анықталмаса, кейін туылғаннан кейін біз нәрестелерге алғашқы патронаж дейміз ғой, дәрігердің алғашқы үйіне баруы шыққаннан кейінгі 3 күн ішінде біз барамыз. Сол уақытта барған кезде анықталады, немесе жаңағы біз 14 күнде тағып, иә, жүре келе де болуы мүмкін дегенім ғой. Сыртқы орта факторлары дегеніміз осы. Мүмкін ол кісі жаңағы жүктілік кезінде жақсы жүрген шығар, иә. Белгілі бір себеп әсер етсе де, немесе психологиялық жаңағы психологтың кеңесі де бұл кісіге өте маңызды деп айтқым келеді да. Психологқа да міндетті түрде екі қабат кезінде, жүкті кезінде жүгінген өте дұрыс. Сосын бір айлық кезінде біз нәрестелерді осмотрға шақырамыз ғой, қаралуға. Сол кезде егер анықталатын болса, дер кезінде көмек көрсететін болсақ, ол ем болады. Енді жүктілік кезінде мүмкін анықталмаған шығар. Анықталып та ары қарай ем домын жасаса. Енді уақытылы барса, бұл дауна ауруы бізде анықталынуы жақсы дамыған ғой. Өйткені қан арқылы 12 аптасында жаңа генетика анализ тапсырады, және ультрадыбыстық зерттеуде негізі көбінесе 100% бізде 90-100% анықталынып жатады. Жалпы уақытылы бару керек та. Көбінесе біздегі жүктілікті білмей қалдым деп жатады, кеш тіркеліп жатады да. Негізі 12 аптаға дейін тіркелу керек. Міндетті түрде осы генетикалық ауруларды анықтау үшін. Көбінесе олар 19 аптасында, біреулер 16 аптасында келіп жатады. Осы анализді тапсыруға кешіккен себепті бұл кісіде анықталмай қалған шығар. Енді дұрыс айтасыздар. Бірақ жүктілікті жоспарлау керек бірінші, және оған мұқият қарау керек дегенде маңызды. Өйткені жоспарлаған кезде біз айтамыз ғой, мысалға жоспарлау үшін дәрігер жаңағы жүкті кенже әйеліміз жүктілікке дейінгі және жүктіліктен кейінгі кезеңдер болады. Жүктілікке дейінгі кезеңде бір ғана әйел емес, жаңа жолдасы бірге екеуі жоспарлау керек. Негізгі мынау ер адамдар үйленбей жатып, жаңа отбасын құрмай жатып, 18-19-20 жас қой енді, сол аралықта жаңа өзінің мамандарына барып, ультрадыбыстық зерттеулерден өтіп, мына инфекцияларға, вирустарға, қазір көптеген жыныстық жолмен берілетін инфекциялар өте көп, соны міндетті түрде емдеп барып, жаңа отбасын құру керек. Кем дегенде 3 ай алдын тексерістен өту қажетті. Анасы да, әкесі де. Отбасын құрып, шаңырақ көтермей жатып, алдымен екі жас медициналық тексеруден өткені дұрыс. Сосын біздің әйелдерде де бар ғой қазіргі жаңағы нелер, әртүрлі инфекциялар, уреплазма дейміз, трихомоноздар бар, әртүрлі герпес, цитомегаловирус. Осы инфекциялық вирустық инфекцияларға мүмкін тапсырып, соны дер кезінде емдейтін болса, мынандай тұқым қуалайтын аурулардың алдын алуға болады. Дұрыс, енді ішіне біткен нәрседен ешкім айырылғысы келмейді ғой, қандай жағдайда болса да ол жаңағы. Үміт болады ғой. Алғашқы кезде ақ сіздер айтасыздар, сенің балаң өмірге осындай жағдаймен келеді. Оның жаңағы
осындай ақауықтармен өмірге келеді деген сияқты қып, оны түсіндіресіздер анаға. Бірақ кей кезде соны түсіндірген жағдайда да мен жоқ босанамын дейтін аналар да бар. Оның жаңағы себеп-салдарын, оның асқынуларын, қандай болатынын, оның сөйлемеуін, жаңа жүрмеуі деп атыр ғой, жаңа анамыз айтып атыр. Дәл сондай асқынуларын міндетті түрде түсіндіріп айтылады. Жаңа гинеколог дәрігер немесе біз айтамыз оны. Бірақ кейбір кезде жаңа көп күткен аналар болады. Сол кезде олар өздігінен жаңағы мейлі қандай болса да сол баланы дүниеге әкелем деп ондай да жағдайлар көптеп тіркеліп атады. Ал енді жоқ, мен қайта жоспарлап, қайта денсау бала өмірге әкелем дейтін аналар жүктілік төзуге тура келеді ғой. Иә, жүктілік төзгені дұрыс болады. Қай айларда? Жүктілікті өзу 12 аптаға дейін жүзеге асырылады. Негізінде жаңағы бірінші ана көтересі алып, яғни жүкті бола салып, медицина қызметкерлеріне бағынған дұрысты. 12 аптада именно осы жаңа дауын аурулары деп атырсыз ғой, солар анықталынады. Одан кейін оны жүктілікті үзуге бізде жоспарлы түрде жаңа гинеколог дәрігерлердің кеңесімен жіберіліп отырады. Ауруханаларда. Иә, ту жаңағы негізі біз 452-ші приказ бұйрық бойынша жұмыс жасаймыз. Ол жаңағы 2013 жылы бізде шыққан. Осы жаңа біздегі фертильді жастағы әйелдерді бақылау бұйрығы бойынша да, бұл бұйрық бойынша 15 жас пен 49 жас әйелдерді жоспарлы түрде скринингтен өткізіп жатамыз. Одан кейін жаңағы аналарды біз бөлеміз. Осы жүктілікті жоспарлаған, жоспарламаған жаңағы қарсы көрсеткіші бар әйелдер, мүлде босануға болмайтын әйелдер, олардың жаңағы диагноздарымен жазып, сол арқылы біз емханада кезең-кезеңмен жұмыс жасаймыз. Түсінікті. Жүйке жүйесінде бір ақау бар. Содан бөлек тірек қимыл аппараты бұзылған балалардың да өмірге келгенін, келіп жатқан біз күнде көзбен көріп жүрміз, естіп отырмыз, иә. Бұл балалар да сол кішкентай кезінде, яғни алғашқы үш айлық кезінде іште жатқанда байқалады ма, осындай жаңағы өмірге осылай болып келетін екенін көрсетілер ма? 100% байқалады деп айтуға болмайды. Кейбір жағдайлар болады, байқалмайтын кезеңдер болады. Біз жаңағы жүйке жүйесінің аурулары өзі жаңағы екі түрге бөлінеді. Тұқым қуалауы да мүмкін, немесе туа бітті пайда болуы іште. Тұқым қуалайтындар олар мынау жаңағы айттық қой, жаңағы аналық және аталық жұмыртқа жасушасының хромосомалар бөліну кезінде гендік мутацияға ұшырап, сол іштен пайда болады да, бұлар тұқым қуалайтын факторлар болып аурулар болып келеді. Бұл тұқым қуалайтын аурулар және туа бітті ақаулар өте көп қазіргі кезеңде. Оларды біз жаңағы алғашқы бір айында нәрестені алғашқы қаралуға шақырамыз. Мынау бір айлық кезінде бізден бас миының ультразвуксыз зерттеуі және невропатолог маманы, тағы да ортопед маманы дейміз ба, тірек қимыл жүйесі бойынша ортопед маманына міндетті түрде жібереміз. Себебі осының алдын алу іштен анықталмаған болса, ал іштен анықталған болса туыла сала емдом міндетті түрде жасаймыз. Бізде қазір Шымкент қаласында облыстық балалар ауруханасы және клиникалық Шымкент қаласы бойынша қалалық балалар ауруханасы бар. Екі емханада да бізде жеткілікті мамандар жетерлік, иә, мамандар өте жетерлік. Бізде жаңа емханамызда болмаған жағдайда біз сол мамандарға жүгініп, одан ары қарай Алматы болмаса Астана жоғарға қарай жаңағы жолдамамен жіберуге толық мүмкіндігіміз бар. Мынау тірек қимыл жүйесінің ауруларда қазіргі таңда өте көп кездеседі. Бұның барлығы түптеп келгенде сол жүктілікке байланысты. Бірақ енді жүктілік кезінде жаңағы дәрумендерді жеткілікті мөлшерде қабылдайтын болса, иә, жүкті анамыз жеткілікті мөлшерде қабылдайтын болса, көп жаңағы өзінің психолог маманына дер кезінде баратын болса, оның жаңа құнарлы, уақытылы, дұрыс тамақтанатын болса, мұндай ауруларды санын жаңағы аздап азайтуға болады. Бізге берілген уақыт аяқталды. Дегенмен бір ауыз сөздеріңізді тыңдағымыз келеді. Жалпы болашақ ананың сәби алдындағы жауапкершілігін арттыру үшін сіз боп, біз боп тағы қандай әрекеттер жасауымыз керек? Осы тұста дәрігерлер қауымы қаншалықты жаңағы үгіт насихат жүргізіп жатыр? Бұл өте ауқымды тақырып деп айта аламын. Яғни негізгі аналар мысалы тұрмыста болғаннан кейін өздеріне болашақта баласының денсаулығына жауапты болса деп айтамын да. Біріншіден мысалы өзінің
жанағы уақытылы анализдерін бәрін тапсырып, өзінде жана анемия ма, гемоглобин төмен ба, соның бәрін қалпына келтіріп, содан кейін барып жүкті болса дейміз. Одан кейін ол жоспарлы түрде болғаннан кейін, оның денсаулығы жақсы болғаннан кейін дені сау бала әрине дүниеге келеді. Және де жүкті аналарға айтқым келеді, дер кезінде тіркелу бұл өте маңызды. Жаңа айттық қой, генетикалық зерттеуге жібереміз деп, жаңа Нұрсат мөлтек ауданда бар бізде, мына сол жерге тексерілуге жібереді біздің гинекологтарымыз. Генетикалық тексерілу өте маңызды, сондықтан бізде ауданда жүріп қалады, қыдырып мұнда жүреді. Сол үшін дер кезінде тіркеліңіз, генетиктен уақытылы өтіңіз, аурулардың алдын алыңыз, дәрумендерді дұрыс қабылдаңыз, уақытылы дұрыс тамақтаныңыз және психолог маманына қажет жағдайда барған дұрыс. Қазір өзі білесіз ғой, әлемді әбігерге салған коронавирус бар, одан кейінгі жағдайлар да бар, жалпы өмір сүрудің өзі анау айтқандай оңай емес. Әйелдердің жүйке жүйесі де шаршаған көп жағдайда, кешегі жағдайдан кейін кішкене әлсіреп қалғанда жаңа жағдайлар болады. Сондықтан да қандай жағдай болса да ол ұрпақ әкелетін ана өзінің өміріне ғана емес, болашақ ұрпақтың да өміріне жауапкер екенін ұмытпау керек. Ең басты мәселе осы. Сондықтан да дәрігерлер үнемі айтады, бірінші жоспарламай жатып жаңағы баланы дәрігерлердің қабылдауында болып, анализдерін бәрін тапсырып, егер де денсаулығында бір кінәрат болатын болса, оны емдеп барып, одан кейін жүктілікке жоспарлаған өте тиімді екен. Сонда денсау анадан денсау бала өмірге келетінін ұмытпағайсыздар. Бүгінге біздің айтарымыз осы. Сәрсенбінің сәтті күнінде денсаулық бағдарламасында өздеріңізбен қайта жүздесеміз. Аман болыңыздар.